Армысыздар, қадірмен дағайын, Алау телеарнасында көкейтесті сұхбат хабары. Біз бүгінгі хабарымызда Қостанай өңіріндегі ветеринариялық қызмет, көрсетілетін мемлекетті қызмет және мал басыны қаншалықты аурулары тіркелген біздің облыста. Осы жөнінде мәлімет береміз. Ал студияға шақырған қонағымыз Қостанай облыстық ветеринария басқармасының бөлім басшысы Ерлан Төлепов Мырза. Мырза, Ерлан Ихсанұлы, сәлематсыз ба? Сәлематсыз. Студиямызға қош келіпсіз. Уақытыңызды бөліп келгеніңізге алғысымызды білдіреміз. Енді Қостанай өңірінде эпизоотиялық ахуал қалай деп айталамыз? Қандай баға береміз? Ауыл шаруашылығы жетістіктерінің бірі ол мал шаруашылығы. Мал шаруашылығының жетістіктері ол эпизоотиялық ахуалдың тұрақтылығына байланысты. Біздің облыс бойынша бұл жануарлардың аса қауіпті аурулар бойынша эпизоотиялық жағдайымыз тұрақты. Облыс көлемінде жылда бекітілетін стратегиялық ветеринар санитариялық қауіпсіздікті қамтамасыз ету стратегиясы бекітіледі. Осы бекітілген стратегия көлемінде жануарлардың аса қауіпті ауруларының 11 түріне және де эпизоотиялық аурулардың 5 түріне екпе жұмыстары, яғни вакцинациялау жұмыстары жүреді. Сонымен қатар аурулардың 28 түріне диагностикалық зерттеулер жүргізеді. Егер 2019 жылдың қорытындысына келсек, бекітілген ветеринар профилактикалық және диагностикалық іс-шаралардың план жоспарларын орындау бойынша мынандай мәліметтер беруге болады. Мысалы, сібір жарасы ауру бойынша 449780 бас қара мал, 332350 бас ұсақ мал, 68130 бас жылқы, 106250 бас шошқа, 182 бас түйе егуден өтті, немесе 100% жоспар орындалды. Пастереллез ауруына 160250 бас қара мал, ұсақ мал 117950 бас, шошқа 101000 бас, жылқы 11900 бас егуден өтті. Сонымен қатар қара малдың қара саны ауруына 261050 бас егілді, немесе 100% қамтылды. Сонымен қатар осы 1-2 жылда сырттан келген экзотикалық аурулардың бір түрі бұл қара малдың надулярлы дерматиті дейді. Осы біздің облыста осы 2018 жылдан бастап осы ауруға қарсы іс-шаралар қолға алынды. Былтыр 2019 жылы 411400 бас егуден өтті. Сонымен қатар жылқының тағы да жұқпалы аурулары бар. Ол мынау жылқының ринопнемасис деген ауруы, оған 67400 бас мал жылқы егілді. Жылқының маңқасы дейді, енді сап лошадей дейді, оны орысша айтқанда 10420 бас аллергиялық тексеруден өтті. Сонымен қатар енді мынау жұқпалы аурулардың ішінде осы созылмалы инфекция, ол бруцеллез бен туберкулез ауруы, онымен жүйелі түрде жұмыс күрес жүргізіліп жатыр жылда. Сол туберкулезге қарсы 656100 бас қара мал, 41850 бас шошқа және де 182 бас түйе осы аллергиялық тексеруден өтті. Сонымен қатар диагностикалық зерттеулер бар. Бұл диагностикалық зерттеу дегеніміз бұл осы ауыл шаруашылығы жануарларының қан сынамаларын алып, лабораториялық зерттеу жолымен ауруларды анықтау. Оның ішінде мынау біздің басты жұмысымыз, басты күресіп жатқан жұқпалы аурулардың бірі ол қара мал мен ұсақ малдың бруцеллезі. Бұл аурулармен ерекше күресетініміз бұл адам мен малға ортақ аурулар, және де өте созылмалы ауру, емдеу шаралары жүргізу өте ауыр, экономикалық шығыны көп. Сондықтан жылда осыны кешенді түрде, жоспарлы түрде жұмыс жүргізеді. Былтыр 2019 жылы 470000 бас қара мал бруцеллез ауруына тексерілді, және оның ішінде оң нәтижеге көрсеткен яғни ауру белгілері ауруға шыққан 1793 бас мал, және де 438619 бас ұсақ мал, оның ішінде оң нәтижеге берген 64 бас шықты ауру көрсеткен. Бұл ауруға шыққан малдардың бәрі уақытында, дер уақытында санитарлық тәртіп бойынша
мал сою пункттеріне тапсырылып жойылу керек. Олар бәрі уақытында тапсырылды, жойылды деген сияқты. Енді бұл негізгі біз жұқпалы аурудың ішінде болса, созылмалы инфекция туберкулезбен бір сөз болғаннан кейін ол аурулардың жылда даму динамикасын төмендетуге тырысамыз. Және де сол ең төменгі дәрежеге дейін жеткізіп, сол тұрақты түрде соны ұстап тұру. Мысалы, 2018 жылы облыс бойынша бруцеллез таралу көрсеткіші бойынша 0,49% құраса, 2019 жылы бұл көрсеткіш 0,38%-ға төмендеп, аурудың таралуы кішкене азайды. Және туберкулез ауру бойынша, бұл облыс бойынша ең төменгі деңгейге жеттік деп айтуға болады. Қазіргі уақытта 0,101%-ді құрайды. Бұл әрине ветеринар басқармасының барлық ветеринар құрылымдарымен бірге нәтижелі жұмыстың арқасында қол жеткізген жетістік әрине. Сондықтан осындай да дәрежеге жеттік. Бірлескен жұмыстың арқасында. Иә, әрине бұл әрине бір басқармасының күші емес, бұл әрине бұл елді мекенде тұрған жұмыс істеп жатқан аудан ветеринар станциялардың басшыларының жаңағы бүкіл жұмысы атқаратын ауылдағы ветеринар дәрігерлердің еңбегі деп айтуға болады. Иә. Біздің қазақ иә, мал жаның аман ба деп амандасады. Иә, яғни мал мен жанды бірге қоямыз. Қазақтың малсыз күні жоқ. Дегенмен де әрине шаруа қожалықтарындағы малдар олар өздері үшін егеді. Шаруа қожалықтарының басшылары өздері үшін профилактикалық шаралар атқарады. Ал мына жеке қоралар бар. 10 шақты сыйыр, 10 шақты қой ұстап отырған адамдар. Олар әсіресе ауруға шалдыққан малдарын бергісі келмейді. Қимайды. Иә, ондай жағдайлар болады әрине. Әрі ол үшін ондай жағдай жеткізбеу үшін халық арасында ағарту, осы ветеринар саласындағы жұмыс бойынша ағарту жұмыстарын жүргізіп, осы аурулардың маңызын, зиянын шама келгенше түсіндіріп, солай жеткізу керек халыққа. Енді әрине ол ауыл шаруашылығында ол дағы осы ветеринар саласы бұл өте бір физикалық күшті көп талап ететін ауыр жұмыстың қатарына қосуға болады әрине. Бұнда ешқандай жұмыс тәртібімен істелетін уақыт жоқ. Ол ауылдағы ветврачтар, мал мамандары таңертең мал өргіске кетіп қалмай тұрып, сол алтыда тұрып, сол үлгіргенше жұмыс істеп, кешке малды ерте келген кезде тағы да сонда уақытты пайдаланып істеп, оларды уақытты шектеу мерзімі 8 сағаттық жұмыс істеген жоқ. Сондай тәртіппен жұмыс істейді. Ол әрине ауылда болғаннан кейін ол шаруашылықта жұмыста болған ветеринарлық дәрігерлер ол негізінде ауылды аралап, үйлерді аралап, солай жұмыс істейді. Өйткені ол анау бір жерге белгі расколға әкеп нететін болса, ол 100% қамтамасыз етілмейді. Өйткені анау байланы міне түрген ірі жуас малдарды жетектеп әкелгенмен жас малдарды да ұсталмаған, асау малдарды ол әкеліп қиынға соғады. Сондықтан ол ауыл аралап істейді ветеринарлық врачтар елді мекен жерлерде. Цифрлы Қазақстан бағдарламасы бойынша сіздердің өз салаларыңызда қандай жұмыстар атқарылып жатыр? Цифрлы Қазақстан бойынша мемлекеттік бағдарламасын іске асырудың облыстық жол картасына біздің басқарма 2018 жылы 2 жоба ұсынды. 2019 жылы 1 жоба, 2018 жылы 2 жобаның біреуі эпизодиялық карта, екінші жылқыларды чиптеу дейді. Эпизодиялық карта дегеніміз енді осы облыстың бойындағы карта, сол мынау қай жерде ауру ошақтары, әсіресе мынау бруцеллез, туберкулез ауруы шыққан ошақтарда сол картада көрсетіледі. Ол біздің ветеринар басқармасының сайтында кіріп қарауға болады, қай жерде қолайлы, қай жерде қолайсыз пункттер бар деген сияқты. Екінші чиптеуде жылқыны, ол да бұл бірдейлендірудің осы қазіргі техникалық бір тәсілі. Бұл жұмыс өте қиын емес. Бұл тер астына жаңағы
кәдімгі чипті енгізіп, соны артынан өзі оқитын құралы болады, сонымен оқып жаңында осындай алдын ала шаралары жүргізу кездерінде жаңағы малдың өзінің реттік бірдейлендіру нөмірін жазылған сонда сон. Екінші, 2019 жылы жылқыларды GPS навигация дейді, жылқыларды мойнына трекер жаңағы спутник арқылы нететін құрал орналастырып, жылқы малының қай жерде жүргенін, қандай бағытта кетіп баратқан бақылайтын спутниктік бақылады құралдар жобасы енгізілген. Ол 2019 жылы жоспар бойынша 20 басқа орнатылған жабдықталуы көзделген, бірақ жыл аяғында облысымыздың 14 өңірінде 70 басқа жылқы жабдықталды, артығымен орындалды деуге болады. Ол өте бұл жақсы ыңғайлы. Енді айтқанда техника бұл жылқының біріншіден оның жоғалып кетпеуін, ұрлықтан басқа да сондай нелерден сақтауға жақсы көмектеседі. Иә. Енді бұл чиптер дейміз, арнайы белгілер кімнің қаржысына салынады? Мемлекеттің қаржысына ма, әлде жеке өздерінің? Бұл жекенің өз қаржыларына. Өздері сатып алып, өздері қондырады. Өздері сатып алып, өздері қондырғанда жаңағы біздің ветеринарлық станцияларға жаңдай арыз берген арқылы ол біздің ветеринар басқармасы сосын республикалық жаңағы сатып алу ERPO деген жер бар, содан осындай тапсырма беріп, сосындай осындай чиптерді алып, соны жекенің өз қаржысына істелінетін зат. Өз қаржыларына істелінетін. Қамтамасыз етеді. Енді мал басын бірдейлендіру деп қалдыңыз сіз. Мал басын бірдейлендіру дегеніміз бұл жылды атуатын төлдерге тұрақты негізде жүргізіліп отырады. Мысалы ол есепке алу, енді қазақша айтқанда. Тіркеуге алу. Мысалы 2019 жылы бірдейлендіру жоспарына сәйкес 140845 қара мал төлі, 138300 ұсақ мал, 92000 бас шошқа, және де 29000 бас түйе бірдейленді, яғни сырғаланды, құлақ жапсырмасы ілінеді. Бұл құлақ жапсырмасы ілінгеннен кейін ол осы ауыл шаруашылығын бірдейлендіру деректер базасына енгізіледі. Бұл енді есеп жүргізу үшін. Сонымен қатар жаңағы бұл осы жаңағы мал түрлеріне сырғалану жаңағы жүрсе, жылқыға ол жаңағы бір екі тәсіл бар, біреу жаңағы чиптеу, екінші таңба басу, таврация дейді. Енді ол таврация өте бұл өте ауыр жұмыста, оны көп қолданады, бірақ көп күш талап ететін тәсіл. Оның екі түрі болады, біреу ыстық дейді, ол күйдіріп, екінші салқын түрде ол сұйық азотпен басу арқылы таңба салады. Ол енді бұлай қарасаңыз, енді бұлай жаңағы чип деген жылқыны оқу үшін оны бір арнайы орынға, рас қолға кіп қамап, солай нетпесеңіз оны көрінбеді ғой, жаңағы өзінің құралымен оқымаса. А мына таңбаланған енді ол алдыңғы қолдауына басылады да, ол жаңағы күйге неткен жері өзі ағарып сондай көрініп тұрады. Оны алыстан бақылап оқуға болады жылқының несін. Түсінікті. Бұның бәрі енді осы неткеннен кейін, оның бәрі ауыл шаруашылығын бірдейлендіру дерегіне, компьютердің жаңағы дерек қорына кіргізіледі, енгізіліп. Түсінікті. Құрметті көрермендер, еске салайық, бүгінгі студия қонағы Қостанай облыстық ветеринария басқармасының бөлім басшысы Ерлан Төлепов мырза. Ерлан Ихсанұлы, әңгімемізді әрі қарай жалғастырамыз. Енді вакцинация мәселесіне тоқталсаңыз. Вакцинация мәселесі деп онда енді мынау ауыл шаруашылығы жаңағы 11 аса қауіпті жануарлардың ауруы бар деп айттық қой. Бұл енді республикалық бюджеттен қаралатын қаржы арқылы жасалатын жұмыстар, оған сол вакциналар бөлінеді. Ол вакциналарды жаңағы жергілікті энзотиялық аурулар дейді, ол енді жергілікті жерде жылда бір қайталанатын бір аурулардың түрі.
ол енді өзіміздің жергілікті бюджеттен қаражат қаралады. Сондықтан енді осы оларға жағында препараттар, вакциналар қолданылады. Ал вакцинаны тасымалдау үшін бізде конкурс жарияланады жылда. Ол конкурсты сол тасымалдау конкурсын жеңіп алған жеңімпаз, сосын ол республикалық жаңағы эпизодияға қарсы мекеме бар, соны алып аудандарға, жаңағы өзіміздің өңірдегі аудандарға жоспар бойынша қанша вакцина көлемі бәрі сол уақытында жеткізіледі. Оған ешқандай қазір не жоқ, күрделі мәселелер нетпеген, уақытында келеді, уақытында жоспар бойынша жұмыстар жүргізіледі. Белгі 2000 жылға уже осы вакциналармен қамтамасыз етіліп отыр. Енді осы вакцинациялау жұмысы алдағы осы наурыз айында басталады. Жұмысы басталады. Вакцинация басталады дейсіз ғой. Енді сырғалар қамтамасыз ету. Бұл да енді арнайы белгіленген бір түрі ғой. Сырға, енді сырғалау былтыр өткен жыл республиканың меншіктен біздің облысымыздың меншігіне қара малға 209.590, ұсақ малға 187.418, түйелерге 18 дана сырға келіп түсті. Бұл сырғалау жануарлардың сол не бірдейлендіруге толық қамтамасыз 19 жылға сол жануарларды бірдейлендіруге толық қамтамасыз жетті. Енді сырғаны республика бюджеттің есебінен жүргізеді. Ол сырғалау ол ақсыз. Ақсыз жүргізіледі. Ол республика бюджеттің есебінен жүргізгеннен кейін ол ақсыз болады. Ал енді сырға салу жұмыстары бұл жыл сайын іске асатын жылда осы туатын төлдерге тұрақты негізде жүргізілетін жұмыс бұл жылда. Оны сыртында жаңағындай жоғалатын бір 10% көлемде жоғалатын малдың құлағына түсіп қалатын болады. Сондай тағы сондай бір көлемде жүргізілетін жұмыстар болады. Соған бәрін қамтамасыз етуге жеткілікті түрде біз жылда солай не беру арқылы, сұраныс арқылы өзімізге қажетті сырғаны облыс бойынша алып отырамыз. Облысқа жеткілікті, мал шаруашылығына жеткілікті сырғаны. Тапсырыс беріп отырасыздар, иә, жоғары жақтан? Тапсырыс беріп, иә, жоғары жақтан алып отырамыз. Енді осы мал аурулары дейміз, олар жалпы қалай пайда болады? Неден пайда болады? Мал аурулары. Көбіне қандай малдар ауырады? Мал аурулары дегеніміз енді бұл жаңағы аса қауіпті аурулар деп отыр. Бұл аса қауіпті аурулардың бұл толық жойылмайды, бұлардың ошақтары болады. Мысалы біздің облыс бойынша мысалы Сібір жарасы ошақтары бар, тағы да жұқпалы өте аурулардың ошақтары бар. Бұл ауруды болдырмау мақсатында бұл жылда алдын ала іс-шараларын жүргізіп отырамыз. Ол іс-шаралар деген осы сол ауруға қарсы сол аурудың әлсіреген вакцинасы жаңағы қоздырғышының вакцина деген сол ғой. Соны егіп осылай жылда тұрақты эпизодиялық ахуалды сақтап отырамыз. Ауру деген енді ол енді оның ішінде бұл 11 түрлі бұл өте қауіпті аурулардың тізіміне жатады. Өйткені бұл қауіптілігі бұнымен жануарлар да адам да ауырады. Сондықтан бұл бірінші осындай өте қауіпті аурулар тізіміне енгізілген. Олардың бірден көз жойылады, солай ма? Егер ауру ошағы шығып қалып сондай белгі болса, ол әрине жойылады. Ол жойылудың ең бірден бір несі ол қазіргі таңда бізде облыс көлемінде инсинератор деген техникалар берілген. Өртегіш пештер енді машинада техникада орналастырған. Сол біздің облысымызда 26-сы бар. Әрбір ауданда бар. Сол пеште осындай 700-800 градус температура аралығындағы ыстықта пеште жойылады. Одан енді ешқандай ауру қоздырғыштары таралуы мүмкін емес. Оның сыртында тағы да бір осы аурудың жолдарын жоятын себептердің бірі ол залалсыздану, дезинфекция жүргізу. Ол да бір осы ауру таралмаудың бір үлкен жолдары.
сонда еш шаралар жылда жүргізіп отырады. Мысалы, ауыр шыққан бүрселіз ауыр шыққан ауларда міндет түрде сол аулалар жаңағы ауырмалды жаңағы сою пункттеріне кеткеннен кейін жаңағы орны міндет түрде мәжбүрлі түрде болады. Жаңағы профилактикалық түрде екі түрде дезинфекция жұмыстар жүргізіледі. Енді біздің облысымыз қазіргі таңда осы өте жұқпалы ауру бойынша эпизоотиялық ахуал тұрақты. Сондықтан бізде қазіргі мынау мал өнімдерінің пайдаланатын мал алатын өнімдерді сүт өнімдерін ет өнімдерін біздің елдің тұрғындары өзіміздің облыстың немесе сыртқа шығатын қорықпай пайдалануға болады. Өйткені бізде ондай осы азалыпты ауруларды тіркелген жоқ. Жылда осында алдын ала емдеу сауықтыру жұмыстары профилактикалық жұмыстар жоспарлы түрде орындалып отырады. Өте қадағаланып сол жұмыстың барлығын осы біздің басқарма қадағалап жүргізіп отырады. Мал өлекселерін жою мәселесі, мәселен, ауыр өліп қалатын мал немесе өлекселері табылады, бұл енді қоршаған ортаға қауіпті ғой. Әрине. Бұл ретте сіздер қандай жұмыстар атқарасыздар? Бұл ретте енді жаңағы айттым ғой, жаңағындай ауыл, кейбір ауыл жерде жай шұңқырлар болады өлексе тастайтын, сол жерге апарып өртеп, немесе жаңағындай көміп, сондай жолдармен жойылады. Немесе яма бекіре дейді, яма шұңқыр, бекір шұңқыры дейді оны. Ол типтік жаңағы өлексе жойылатын орындар, ол енді ол қазір барлық жерде жоқ, бізде бір екі үш қалада ғана бар, ол өйткені оның бағасы қымбаттау, енді бірақ алдағы жылдар, алдағы уақыттарда оның бәрі қаралып жатыр, бәрі сол елді мекендерде болуға тиіс. Ең жақсы жолы жаңағы инсинератор, жаңағы өртегіш пештер арқылы, ол жаңағы қозғалмалы, ол қай жерде мысалы өлексе табылса, жаңында сөз жерде барып, сол орында жоюға болады. Түсінікті. Бізге берілген уақыт аяқталып қалған сияқты, Ерлан Ихсанұлы студиямызға келіп, осы ветеринария саласындағы жұмыстар жөнінде сұхбат бергеніңізге алғысымызды білдіреміз. Алдағы уақытта жұмыстарыңызға табыстар тілейміз. Құрметті көрермендер, осымен хабарымыз аяқталып қалды. Бүгінгі студия қонағы болған Қостанай облыстық ветеринария басқармасының бөлім басшысы Ерлан Төлепов болатын. Мен сіздермен келесі кездескенше қоштасамын. Аман сау болыңыздар.